42-ші Тебебай Атай атындағы орта мектебінің 4-ші А сынып оқушысы Серікбай Жәния. Мұқағали Мақатаев, «Орта жолда». Көңіл де пәс, Мәскеуде, аэропортта даңдыңмен. Затым кетті Мәскеуде, Ақтөбеде қалдым мен. Алдан шығып достарым тоса берді тостағын. Ұсынғасын тостағын тілдеп сілтеп тастадым. Адал көңілін қалай қиып кетерсің? Айхай, менің өмірім, армансыз-ақ өтерсің. Маған жұрттың жат дұшпан, бәрі бауыр тұтасың. Қалып қойдым ақ құстан Ақтөбеде, қысқасы. Көңіл, неге мұздадың? Асықпа, әлі жетерсің. Қазағымның тұздамын қалай қиып кетерсің? Қарсы алар ма бір адам сонау алыс шалғайда? Мына көңіл, мына адам бола ма алда, болмай ма? Бірге күліп жыласқан пәк көңілдер бір жүрсін. Мына дала, мына аспан қимай тұр ма, кім білсін? Өкінгенмен өнбейді, ақылыңды тауыспа. Жібергісі келмейді далаң сені алысқа. Ерте тұрып қам жаса, сапарыңды жалғауға. Өкінбегей алдаса өкінішті арманға. Опық жеме, арланба орта жолда қалғанға. Жаным неге күйзелді? Жаздың таңы ата гөр. Жусан менен өзенді иіскеде жата бер.